Сәлеметсіздер ме, құрметті оқушылар! Бүгінгі сабағымыз гимнастика сабағы. Сабақтың тақырыбы – кіші ағашаттан аяқты жазып секіру. Мақсаты – кейбір жаттығу түрлері үшін дене қыздыру және қалыпқа келу процесін оңтайландыруды талқылау. Жалпы дамыту жаттығуларын бастайық. Жалпы дамыту жаттығу. Осы жалпы дамыту жаттығуының қауіпсіздік ережені сақтауды ұмытпаңыздар. Бірінші жаттығу. Қолымыз белде, басты еңкейту оңға, солға, алдыға, артқа. Солға баста 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, жаттығу аяқталды. Келесі жаттығу. Аяқ осы қалыпта, қолымызда екі қоямыз. Айналдыру 4 рет алға, 4 рет артқа. Жаттығуды алға баста 1, 2, 3, 4, кері 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, жаттығу аяқталды. Келесі жаттығу. Қолымыз белде, еңкею оңға, солға, алдыға, артқа. Жаттығуды баста 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, жаттығу аяқталды. Келесі жаттығу. Келесі жаттығу. Алға үш рет еңкею. Сол аяққа баста 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, жаттығу аяқталды. Келесі жаттығу бүйірге отыру. Қолымызды алға созып, оң аяққа отырамыз. Жаттығуды бірге баста 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, жаттығу аяқталды. Келесі жаттығу оң аяқтала қоямыз. Секіріп аяқталыстыру. Жаттығуды бірге баста. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, жаттығу аяқталды. Келесі жаттығу. Отырып тұру. 10 рет. Жаттығуды бірге баста. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Жаттығу аяқталды. Келесі жаттығу. Қолды бүгіп жазу. 10 рет. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Жаттығу аяқталды. Аяқты жазып секіру әдісі. Көпіршеге аяқты тіреп секіруді орындау техникасы ұлдар үшін де қыздар үшін де бірдей. Тіреп секіруді дұрыс үйрену және оны өз бетінше жетілдіру үшін бұл жаттығуларды орындау кездерін жақсы білу қажет. Тіреп секіру тұтасымен мынандай кезеңдерден тұрады. Екпіндей жүгіру, көпіршені басу, аяқпен серпілу, қолды ағаш атқа тірегенге дейінгі қалықтап ұшу, қолмен серпілу, қолмен серпілуден кейінгі қалықтап ұшу, жерге түсу. Ағаш аттан секіруге арналған екпінде жүгіріп келіп қашықтығы 12-15 метрден аспайды. Алайда егер көпіршеге ағаш аттан 60-70 сантиметрден алып тұрса, онда екпінде жүгіріп келу қашықтығы өсе түсуі мүмкін. Көпіршені ағаш аттан алдына қою кезінде мынандай жаттығулар: екпінде жүгіріп келу жылдамдығы, секіру түрі,
аяқ пен серпілу күші есепке алынады. Ал енді оқушылар мына суретте көрсетілген гимнастикалық жаттығуларды күнделікті таңертең орындап жүріңіздер. Сабақ аяқталды, сау болыңыздар.